Ерекше білім беруді қажет ететін балаларды оқыту үшін жалпы білім беру ұйымдарында арнайы жағдайлар жасау көзделген. Олардың қатарына оқу, сондай-ақ арнайы, жеке дамыту мен түзету бағдарламалары, және оқыту әдістері, техникалық және өзге де құралдар, психологиялық, педагогикалық қолдау, әлеуметтік және өзге де көрсетілетін қызметтер жатады. Ерекше білім беру қажеттіліктерін бағалау және психологиялық, медициналық, педагогикалық консультациялардың ұсынымдарының негізінде тәрбиешілер, педагогтер, сондай-ақ арнайы педагогтер, психологтар, әлеуметтік педагогтер, педагог-ассистенттер психологиялық, педагогикалық қолдауды көрсетеді. Инклюзивті білім беру процесін ғылыми әдістемелік сүйемелдеуде Ыбырай Алтынсарин атындағы Ұлттық білім академиясының инклюзивті білім беру орталығы мен инклюзивті және арнайы білім беруді дамытудың Ұлттық ғылыми практикалық орталығы жүзеге асырады. Ұлттық білім беру дерек қорының мәліметтері бойынша инклюзивті білім беру үшін жағдай жасаған білім беру ұйымдарының үлесі 2023 жылы мектепке дейінгі ұйымдарда 44%, орта білім беру ұйымдарында 86%, техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарында 47%-ді құрайды.